Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Мәжіліс депутаттары ядролық қаруға тыйым салу туралы шартты ратификациялады. Бүгінде халықаралық құжатты 22 ел ратификациялаған екен. Ал шарт күшіне ену үшін әлемнің 50 елінің келісімі керек. Жалпы ядролық қаруға қарсы шарт 2007 жылдың шілдесінде Нью-Йоркте Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде өткен 72-ші сессияда қабылданды. Сол сәттен бері қауіпті қаруды таратпау саясатын ұстанған мемлекеттер күш біріктіріп, ортақ мәселелерді шешуде. Халықаралық құжатқа сәйкес елдер ядролық қарусыздану саясатын ұстану керек. Нақтырақ айтқанда, қауіпті жарылғыш заттарды әзірлемеу, сынамауға, жинамауға және сатуға жол берілмеуі тиіс. Айта кетерлігі, Қазақстан Орта Азия елдерінің ядролық азат зонасының мүшесі. Бұл әлемдегі 5-ші аймақ. Осы тектес келісімдер Африка елдерінде де бар. Моңғолия мемлекеті де қарудан азат ел ретінде танылды. Елімізде бұл бағытта кешенді шаралар қолға алынған. Белгілі, алдағы уақытта зиянды газ шығарылымдарын қадағалау станциясы пайда болмақ. Бұл туралы Қазақстан Республикасының энергетика вице-министрі Әсет Мағауов мәлімдеді. Кезекті жоба канадалық мамандармен бірлесіп жүзеге асырылмақ. Шабыттандырушы өсім адамдар, қалалар және экономикалар. Астана экономикалық форумның бұл жолғы тақырыбы осындай. Шараға әлемнің 100-ге жуық елінен 5000-нан аса мейман келеді деп күтілуде. Жоспарланған 50 іс-шараны өткізу үшін бүгінде отырыс алаңдарын дайындау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Халықаралық форумның негізгі бөлігі бас шаһардағы Экспо Конгресс орталығында өтеді. Әзірлік жұмыстарына 300-ден астам қызметкер жұмылдырылған. Қазіргі уақытта сахна мен залдар 90%-ке дайын. Қажетті құрылғылар толық орнатылғанмен соңғы тексеріс жұмыстары пысықталып жатыр. Ертең басталатын Астана экономикалық форумның биылғы форматы сәл өзгешелеу дейді ұйымдастырушылар. Шараға бүгінде әлемнің түкпір-түкпірінен 500-ге тарта бақ өкілі тіркелді. Осы сандарға қарабақ форумның қаншалықты маңызды екенін аңғаруға болады. Қызығы сол, қонақтар бір мезетте баспасөз орталығында 7 бірдей сессияны тамашалауға мүмкіндік алып отыр. Форумға келгендер әр отырысты 4 тілде тыңдай алады. Залдарға әлемдік қалалардың атауы берілген. Мұны көрген шетелдік меймандар өздерін еркін сезінеді дейді ұйымдастырушылар. Жалпы зал саны Астана халықаралық қаржы орталығы мен қонақүй алаңдарын қосқанда 10-нан асады. Бұл қайткен күнде де халықаралық форум саналады. Сондықтан әлемнің әр бұрышынан келетін қонақтардың саны көп болары хақ. Олардың ішінде Қытай мен Еуропадан және Америкадан да меймандар бар. Қатысушылар ірі шаһарлардың атауын көріп, форумнан жағымды әсер алады деп ойлаймыз. Жиында, әдеттегідей, әлемдік экономиканың ең өзекті мәселелері талқыға түседі. Қазақстан форумда сөз алатын сарапшылардың салмақты пікірлеріне сүйене отырып, өзіне керек жолдарды іздейтіні анық. Жалпы форумға 285 ерікті атсалысады, және олардың жұмысы тек конференция алаңымен шектелмейді. Еріктілер қонақтарды қарсы алып және кейін шығарып салу үшін әуежайда да қызмет етеді. Құрметті меймандарды қонақ үйлерге, ізінше шара өтетін орынға қауіпсіз жеткізу мақсатында ұдайы түрде көліктер қатынайды. Тағы бір ерекшелікті айтайық, бұл жолы студенттерге арнайы сұхбат алаңдары ұйымдастырылады. Ал тілшілер үшін мобильді студиялар жұмыс істейді. Бізде мобильді студия орнатылуда. Осы мобильді студиядан біз әлемдік спикерлерден тікелей эфирде сұхбат аламыз. Брифингтер тікелей эфирде болады, және журналистер тікелей эфирде шығады. Бізде толығымен АЭФ тікелей эфирде өтуде. Қазір бас сарапшылар жайғасатын сахна үстіне жарық қойылып, безендіру жұмыстары жүріп жатыр. Дизайнның қалай болмағы әзірге құпия қалсын дейді ұйымдастырушылар. Мейірлан Алтынбек, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Бүгін 12-ші Астана экономикалық форум аясында дүниежүзілік кеден ұйымының еркін экономикалық аймақтарының форум басталды. Шараға сауда-саттық рәсімдерін жеңілдету және кедендік бақылаудың тиімділігін арттыру тақырыбы арқау болды. Тілшіміз Данияр Сұлтанұлы тақырыпты жалғастырады. Еркін экономикалық аймақтағы сауда-саттық және кедендік бақылауды жеңілдету форумға қатысушылар осындай мәселелер төңірегінде ой бөлісті. Себебі аталған тақырып бүгінде өте өзекті. Себебі Қазақстан
тамыды мемлекеттер арасында осы салада үлкен жетістікке жеткен мемлекеттердің қатарында. Бүгінде республика бойынша 12 еркін экономикалық аймақ бар. Олардың жұмысы бизнестің дамуына үлкен мүмкіндіктер ашуда. Салықтық және кедендік жеңілдіктер өндірілетін тауардың өзіндік құнын төмендетуге ықпал етеді. Инвесторлық тартымдылық тарттырады. Соңғы жылдары елімізде логистика тұрғысында едәуір ілгерілеушілік байқалады. Қазақстанның транзиттік әлеуеті әлемдік саудада үлкен қызығушылыққа ие. Мысалы, бір белдеу, бір жол жобасын ерекше атап кетуге болады. Елдің бәрі өте қызығып, естісеңіздер жан жақтан келіп, соларды соны аймақта зерттеп, сол туралы көп қазір Европа жақта теледидарларында сол біздің нұр жолын көрсетіп отыр. Ол мынау нағыз сол логистика жағын күшейту үшін жасалып жатқан шаралар. Сондықтан бізде 12 сондай аймақтар бар. Ол әртүрлі неге экономиканың әртүрлі жаңа салаларына жатады. Форум жұмысына дүниежүзілік кеден ұйымының 30-дан астам кеден қызмет мемлекеттерінің өкілдері, ақштың халықаралық даму агенттігі, Еуропалық комиссия, Қазақстанның еркін экономикалық аймақ операторларының өкілдері қатысып жатыр. Зияткерлік құқықтың бұзылуы, алкоголь, темекі өнімдерінің заңсыз сауда саттығы өткір тұрған мәселелердің бірі. Сондықтан еркін экономикалық аймақтың құрылуы осындай әрекеттерге тосқауыл қоюға негізделген. Мақсатымыз заңның орындалуын қамтамасыз ету. Еркін экономикалық аймақ мемлекеттің экономикалық саясаттың басты құралы болып табылады. Мұнда инвестициялық тартымдылықты құруға бар мүмкіндіктер қарастырылған. Данияр Сұлтанұлы, Арман Ақшабаев, хабар 24. Дәл қазір Алматыда Қазақстан мен Қытайдың екінші өңір аралық ынтымақтастық форумы өтіп жатыр. Шараның мақсаты екі ел арасындағы аймақ аралық ынтымақтастықты нығайту, инвестиция тарту, Қазақстанның экспорттық әлеуетін арттыру. Жиын Қазақстандағы екі елдің бірлескен кәсіпорындарының көрмесімен ашылды. Бүгінде еліміздің әр өңірінде құрылыс, машина жасау, фармацевтика салалары бойынша 27 миллиард доллардың 55 бірлескен жобасы қолға алынған. Ауқымды шараға Қытайдың 11 провинциясынан еліміздің 14 өңірінен 150 компания өкілдері қатысуда. Айта кетсек, Қазақстан мен Қытай арасындағы бірінші өңіраралық ынтымақтастық форумы 2007 жылы Қытайдың Наньнин әкімшілік орталығында өткен болатын. Қарағандылық спортшы Никита Амоскин аймақта спорттық акробатиканы дамытуды көздеп отыр. Әлемнің бірнеше дүркін чемпионы жас спортшыларға тәлімгер болу үшін қазір жоғары оқу орнында білімін шыңдауда. Сонымен қатар Никита Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына ілінген жастардың бірі. Чемпион болудың қыр-сырын спортшымен сұхбаттасқан аймақтағы тілшіміз Айнұр Абдиева тарқатады. Никита Амоскин Қарағанды қаласында өтетін жаттығуларына күнделікті Новодолинск елді мекенінен келеді. Спортшы аптасына 6 рет 3-4 сағаттан жаттығады. 19 жасар Никита Амоскин мен 16 жастағы Анастасия Долгонюк жастар арасында акробатикадан өткен әлем чемпионатында алтын медальға ие болды. Әлемдік жарыстарда чемпион болу оңай емес. Қасыңдағы серіктесіңде сенімді болу тиіс дейді жас спортшы. Сол себепті спорттық жұптың жасы, салмағы мен бойы үйлесімді белгіленген талаптарға сай болғаны абзал. Сондай-ақ серіктестердің өзара психологиялық үйлесімділігі де маңызды. Мы с Анастасией Долгонюк уже вместе. Біз Анастасия Долгонюкпен 8 жыл жұп болып өнер көрсетіп келеміз. Бұл уақыт ішінде бірнеше рет Қазақстан 2 мәрте Азия чемпионы атандық. 2018 жылы спорттық акробатикадан әлем чемпионы атағына ие болдық. Әрине арамызда түсініспеушілікте болып тұрады. Жаттығулар кезінде дауласып та жатамыз. Дегенмен серіктес болғаннан кейін тіл табысып келеміз. Бұл Никита мен оның спорттағы жұбы Анастасияның Бельгияда өткен әлем чемпионатында көрсеткен өнері. Дәл осы байрақты бәсекеде қос саңлақ алтыннан алқа тағып, көк байрағымызды көкке желбіреткен еді. Бастапқыда Никита атасының жолын қуып грек-рим күресіне бет бұрған. Ал акробатикаға тек 9 жасында келген. Бүгін оның қоржынында 70 медаль бар. Никита берет своим упорством. Никита келген бойда дайындық тобында жүрді. Өзінің ұстамдылығы және бірбеткейлігімен бірден көзге түсті. Тынымсыз еңбек етіп, аз уақыттың ішінде жақсы жетістіктерге қол жеткізді. Оның болашағынан зор үміт күтеміз. Спортта бағындырар биігі әлі алда. Никита отбасындағы екі баланың кенжесі қазір Қарағанды мемлекеттік университетінің дене шынықтыру факультетінде оқиды. Оның ендігі арманы спорттық акробатиканы дамытуға барынша үлес қосып, жасөспірімдерге жаттықтырушы болу. Айнұр Абдиева, Сайлау Илков, Қарағанды, хабар 24.
Өскеменде қар жауды, кейбір аймақта қардың арты ұсақ бұршаққа ұласты. Мамырдағы ұлпа қар өңірдегі Шалғай аудандарды да жауып өтті. Осыған дейін өлкеде қатты жел тұрып, күн райының бұзылатындығы жайлы дауылды ескерту жарияланған болатын. Синоптиктер өңірде әлде ауа температурасы түнде 3-5 градусқа дейін төмендеп, екпінді жел соғуы мүмкін деген болжам жасауда. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Сочиде АҚШ мемлекеттік хатшысы Майк Помпео, Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавровпен және президент Владимир Путинмен кездесті. АҚШ сыртқы саясат ведомствосының басшысы алдымен ресейлік әріптестерімен жүздесті. Басқосуда тараптар екі жақты қатынас пен қару-жарақты бақылау және халықаралық мәселелер талқылады. Лавров кездесу соңында Помпеомен екі жақты байланысты жақсартуға бағытталған нақты шаралар туралы келіскенін мәлімдеді. Осы басқосудан соң Майк Помпео президент Путинмен жүздесті. Кездесу 1,5 сағатқа созылды. Бұл басқосуда да тараптар екі жақты қатынас пен таяу шығыс, Украина, Венесуэла, Солтүстік Корея сынды өзекті мәселелерді сөз етті. Как вы знаете, совсем недавно, несколько дней назад, я имел... Мен бірер күн бұрын Дональд Трамппен телефон арқылы сөйлестім. Әңгімеден президент Мырзаның екі жақты қатынасты қалпына келтіріп, өзекті мәселелерді шешуге ниетті екенін ұқтым. Бізде бұған дейін арадағы байланысты толықтай қалпына келтіруді қалайтынымызды айтқанбыз. Бүгінгі келіссөздер жемісті болды. Кей мәселе бойынша келіспеушілік бар. Бірақ екі мемлекеттің мүдделері қайшы келмейтін тұстарда жетерлік. Президент Трамп та осындай негіздерге сүйеніп, қатынасты дамытуды қалайды. Алайда біз де сіздер сияқты әрқашанда өз ұлтымыздың мүддесін қорғай береміз. Дегенмен ынтымақтастықтан екі мемлекетте отар еді. Сирияда Асад режимі мен жақтаушы террористік топтар атыс шабысы тоқтату бітіміне қарамастан жазықсыз ауылдарды нысанаға алып жатыр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша ланкестер Латакия мен Хама провинциясында 9 елді мекенге шабуыл жасаған. Үкімет әскері Хама провинциясындағы әуеайлақ пен 3 ауылды Джебхат ан-Нусра тобының бақылауынан азат етті. Естеріңізге салайық, Сирияның үкімет әскері мамырдың 6-сы күні Хаманың солтүстік аймағын заңсыз қаруланған топтардан босату операциясын бастаған болатын. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сәйкес, осы уақыт аралығында қарсылас топтардың қақтығысы салдарынан 150-ден астам адам мерт болды. Олардың арасында бейбіт тұрғындар да бар. Сауд Арабиясының орталық мұнай құбырына дрондармен шабуыл жасалды. Бұл туралы осы елдің энергетика, өнеркәсіп және минералды ресурстар министрі Халет Әл-Фалех мәлімдеді. Айтуынша, шабуыл жергілікті уақытпен таңғы сағат 6-лар шамасында жасалған. Дрондар корольдіктің шығысында орналасқан мұнай құбырын нысанаға алып, нөмір 8-ші станцияда өрт шыққан. Эр-Рияд шабуылды ланкестік деп бағалап, оған Йемендегі хуситтердің қатысы болуы мүмкін деп отыр. Еске сала кетейік, осыдан 3 күн бұрын Біріккен Араб Әмірліктерінің экономикалық аймағында 4 танкерге қастандық жасалды. Әзірге шабуылды кім ұйымдастырғаны белгісіз. Бірақ АҚШ бұның артында Иран түрде деп санайды. Балқан түбегінде бірнеше күн жауған жауын тасқынға ұласты. Топан су астында қалған Босния және Герцеговинада өзендер арнасынан тасып жатыр. Мамандар тас жолдарда лай көшкіні жүру қаупы бар екен айтады. Аймақта көлік қатынасы тежелді. Мектептер мен басқа да мекемелер жұмысын уақытша тоқтатты. Құтқарушылар табиғаттың тосын сыйынан зардап шеккен өңірлерде тұрғындарды эвакуациялауға кірісті. Әзірге апатта нақты қанша адам мерт болғаны белгісіз. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, бір баланың тағдыры беймәлім. Қасиетті Рамазан айында Шымкенттегі орталық мешіт ұжымы игілікті іске бастамашы болып отыр. Мұнда нәзік жандыларға арналған тігіншіліктің қыр-сырын үйрететін курс ұйымдастырылмақ. Ал тігілген киімдер мен бұйымдар мұқтаж жандарға қайырымдылық ретінде тегін таратылады. Қолөнеріне қажетті құралдар мен 15 тігін машинасын демеушілер алып берген. Тігіншілік курсына қолынан іс келетін кез келген әйелге қатысуға болады. Аналарымыз бен қыз келіншектерге келіншектерімізге
зге пайдаланап деген сенім білдіреді шараны ұйымдастырушылар. Әуелі мұнда 30 шәкірт білім алып, оларға сертификат табыстау жоспарланған. Әзірге бұл бастама Шымкенттегі бір ғана мешітте қолға алынып отыр. Тек қана жаңа Құран оқу ғана емес, онымен қоса бәрлігі бір үйдің бір анасы, бір әйел боп есептелгендігі үшін соған байланысты біз оларға қосымша тігін курсында ашуды ұйғардық. Өйткені тігін бәрлігі әйел баласына қажет дүние. Алдағы уақытта жүйелі түрде адамдарды әйел қыздарымызды алып, тіркеп, сертификат беретіндей дәрежеде 4 айлық курстарды ұйымдастырып жатырмыз. Ішіндегі дұрыс дегендерін қайырымдылық ретінде таратып та береміз. Кейбір кездерде не қыламыз, жәрменке жасап, жәрменкеде сатып, оның шығындарын тапқанымызды мына жақтағы жаңағы жіптеріміз бар, маталарымыз бар, соларға қолдану үшін де сатуға да қоямыз. Еңбек бейнет емес зейнет. Көппалалы Әлмағамбетовтер отбасы 2 жыл бұрын қаладан ауылға қоныс аударып, жеке мал фермасын ашқан. Былтыр мемлекеттік бағдарламамен несиеге 10 бас сиыр сатып алынған. Биыл сол түлігі төлдеп жатыр. Көппалалы ананың бизнестегі алғашқы қадамы жайлы тілшіміз баяндайды. Мынау Алика, мынау Мирка. Мен тәтемнің туған күнінде туылды. Оның аты Альмира. Сол үшін менің мамам осылай қойыпты, Алика Мирка деп. Ербол мен Гүлсараның үшінші баласы Гүлназдың міндеті осы бұзауларға қарау. Оқу сабағынан тыс уақытта әке шешесімен бірге малды өрістен айдап әкеліп, сиыр сауға көмектеседі. Әрине, малдың күтімбабы айтар ауызға оңай. Тынымсыз еңбекті қажет ететін кәсіп, кедергілер де жоқ емес. У нас проблема. Біздегі түйткілді мәселе іргедегі күре жол арқылы малды айдап өту қиындығы. Сол тұста бір белгі қойылса дейміз, себебі жүйткіп келе жатқан көлік малмен соқтықса, кім жауапты болмақ? 4 баланың анасы Гүлсара Әлмағамбетова ұзақ жыл қалада тұрып, балабақшада жұмыс істеген. Кейін үлкендері есейген соң, ауылға көшіп, отбасылық ферма ашуға бел буған. Ол үшін алдымен кәсіпкерлік курсын тәмамдады. Сосын жеңілдетілген несиеге 10 бас сиыр сатып алып, қазір соның сүтін үлгертіп отыр. Өзіміздің бизнесіміз ғой. Ақырындап өзіміз тырмысамыз. Главный сол талап қой. Еңбек саған біреу әкеп бермейді, бәрін өзің істеу керексің. Өзің еңбегін, өзің жемісін. Балаларды да солай үйретеміз. Қазір кәсіпкерлікке ден қойғандардың қатарында қыз-келіншектердің үлес салмағы басым. Мысалы, былтыр бастау бағдарламасына 310 адам қатысса, соның жартысынан астамы әйелдер, және 48-і көп балалы аналар. Қазіргі таңда 23 көп балалы аналар жеке кәсіппен белсенді айналысуда. Олар негізі мал шаруашылығымен, аспаздық, тігін тігу және құс шаруашылығымен айналысады. Ал енді тас жолдың бойында мал өтетіндей бір белгі қою мәселесіне оралсақ, кәсіпкерлер палатасы оны қарастырып, шешеміз деп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Оңтүстік Кореяда ақылды фермалар пайда болғалы ауыл шаруашылық саласында еңбек өнімділігі 33%-ке артты. Сала министрлігінің дерегі осындай, алайда жергілікті фермерлер үшін білікті мамандар тапшы. Мәселені шешу үшін билік жаңа оқу орнын ашып, салаға жастарды көбірек тартуды көздеп отыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Сеул қаласынан 50 шақырым қашықтықта орналасқан бұл жылыжай кешенінде қызанақ өсіріледі. Өнімнің жартысы жергілікті жерде сатылады. Қалғаны Жапонияға экспортталады. Бұл жылыжайға кіру үшін арнайы киіммен қолғап киіп, дезинфекциядан өту керек. Жұмысты компьютерлердің көмегімен операторлар басқарады. Қызметкерлердің көбін роботтар алмастырған. Адамдар тек жасанды интеллекттің қолынан келмейтін жұмыстарды атқарады. Піскен қызанақтарды жинап, түріне қарап іріктейді және қораптарға салады. Ақылды жүйелер енгізілгеннен кейін шығын 20%-ке азайды. Өндірісімізді кеңейтуді көздеп отырмыз. Канвондо провинциясында тағы бір кешен ашамыз. Жылыжай ауданы 10,5 гектар. Оның бірге ерекшелігі суықта газ, ал жылы уақытта жел энергиясын пайдаланады. Шатырында күн сәулесінің мөлшерін реттейтін аспаптар орнатылған. Адамның басқаруынсыз жүретін арбалар да бар. Ішінде музыка ойнайды. Бірақ бұл өсімдіктердің жақсы өнуі үшін емес, қызметкерлердің көңілін көтеруге арналған. Дегенмен оңтүстік кореялық жастар фермерлік кәсіппен айналысуға құлықсыз. Бұл жұмысты олар ауыр әрі тәуекелі көбіс санайды. Сонымен қатар көкөніс пен жеміс өсіру үшін ауылда
тұру керек. Сол себепті соңғы 10 жылда 40 жасқа жетпеген фермерлердің саны азайды. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі ақылды фермалар салаға жастарды тартуға септігін тигізеді деп санайды. Смарт фермаларға қолдау жасаймыз. Соңғы 5 жылда олардың ауданы 10 есе, 400-ден 4000 гектарға дейін артқан. Алдағы 3 жылда бұл көрсеткішті 7000 гектарға дейін жеткізу жоспарымызда бар. Ал білікті мамандар дайындау мәселесін жаңа оқу кешені шешу тиіз. 3 жылдан кейін осы білім ордасында 500 фермер оқу бітіреді. Олар арқылы жылыжайларды қалай басқару керектігін үйренеді. Бұл мақсатқа бюджеттен 7 миллион 780 мың доллардан астам қаражат бөлінеді. Арайлым Жақсылық қызы Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.